Ассаламу алейкум, көрермен. Ер түріктің бесігінен хабар таратудамыз. Тікелей эфир тізгінінде Бек Султан Бекпатша. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды сенат депутаттарын арнайы қабылдады. Аймаққа жұмыс сапармен келген парламент өкілдерімен кездесуде өңірді дамыту мәселелері талқыланды. Өндірісті дамыту, инвестиция тарту және ауыл шаруашылығына басымдық берудің тиімді тетіктері қаралып, халықтың әл-ауқатын арттыру жолдары сараланды. Әрбір басқарма басшысы өз саласы бойынша инвестор деп өндіріс ашу керек деп. Әрбір қанша ручка аламыз, қанша карандаш аламыз, қанша біз киім аламыз, медсестраға киіндіреміз, анан киіндіреміз, парта, мебельден бастап бәрін қазір есебін шығарып жатырмыз. Келешекте 100% біз өзіміз қамтамасыз ету керек деп. Мамыр айында 2 завод ашамыз осы жерде. Тамшылатып суару, жаңбырлатып суару несін аштық заводын. Және де Арыста, Келесте, Сарыағашта, қазір кеше барып Жетісайда да тамшылатып суару заводтарын ашуды жоспарлап отырмыз. Түркістан деген кезде әрине жүрегіміз бұрылып, рухани құндылықтар, өзіміздің мына дүниеде жүрген пенде екенімізді Құдайдың алдында біз кішкентай ғана бір жұмыс жасап жатқанымыз, сондықтан бір алланың ісіне кішкене өзіміз бұрылып, жаңа тіпті өзіміздің рухани азығымыз кішкене көбейсін деп әзірет бабамыздың басына барып қайттық, Арыстан бабтың басына барып құрбандық шалдық. Жол бойы мәселелерді ақылдасып, қандай проблема бар, бәрін жан жақты пысықтап ақылдасқандай болдық. Сондықтан әрі қарай жұмыс жасаймыз, бірге жұмыс жасауға біз дайынбыз. Түркістан облысында Өзбекстанға қатынайтын 8 кеден бекеті бар. Оның бірі жаяу жүргіншілерге арналған. Бүгінде өңірдегі Қапланбек және Қонысбаев бекеттерін кеңейту жұмыстары жүріп жатыр. Ол үшін әрқайсысына республикалық бюджеттен 6-7 миллиард теңге қаржы бөлінген. Алдағы уақытта бұл тізімге Жібек жолы бекеті де қосылмақ. Осыған орай сенаттың қаржы және бюджет комитетінің депутаттары арнайы шекараға келіп, ондағы жұмыс барысымен танысты. Өздеріңіз көріп тұрған мына Жібек жолы бекеті Қазақстан мен Өзбекстанның арасын жалғап тұр. Екі ел арасында жыл сайын 9 миллионнан астам адам қатынайды екен. Мамандардың айтуынша бұл көрсеткіш соңғы жылдары 3 есеге артқан. Ал 2025 жылы дәл осы Жібек жолы бекетін кеңейту жұмыстары жоспарланып отыр. Бекеттердің бүгінгі жағдайымен танысуға сенаттықтардан бөлек Қаржы министрлігі, мемлекеттік кірістер комитеті, департаменті мен шекара қызметі де қатысты. Салынып жатқан нысандарды аралады. Жібек жолы бекетін толық жөндеуден өткізу үшін жоспар құрды. Өңірдегі ірі бизнес өкілдерінің қатысуымен кеден саласындағы қиындықтар мен мәселелер тыңдалды. Сырьёның предварительное решение, да, сырьёның, опять-таки, ТМВ-ын қайтар жіберет и отписывается, что задание выполнено. Бүгінде өзбекстандық кеден бекеттерде қарқынды құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жыл соңына дейін толық аяқталады. Халық қалаулылары екі елдің қызмет көрсету сапасы тең болу үшін Жібек жолы бекетіне де қомақты қаржы қажет дейді. Бұл туралы кеден саласында талай жыл қызмет еткен Амангелді Нұғманов пікір білдірді. Өзбек мемлекеті жағынан міне аяқтауға уже тамамдалып қалды. Биыл бітіреді. Оның жетістігі қандай, қанша жол тораптары болады. Оның ішінде автобус көліктері қанша, 6 автобусқа шейін біз бір мезгілде рәсімдей аламыз деп отыр. Бізде ондай мүмкіндік бар, 2 ғана автобустарға мүмкіндік бар. Оны сондай деңгейге біздер қарама-қарсы зеркальный дейді ғой орысша айтқанда. Солай жеткізуіміз керек, айнадай қылып. Аналарда қандай мүмкіндік бар, бізде сондай мүмкіндікке қолымыз жету керек. Қазақстанның мүмкіндігі оған бар. Жөндеу жүріп жатқан облысқа тиесілі кенендердің құрылысы жыл соңына дейін аяқталады. Тиісінше ұзын сонар көлік кептелісінің жыры да биылдан қалмай бітеді. Жүйе толық автоматтандырылады. Бұған дейін әр бекеттен күніне 400 көлік өтсе, кеңейту жұмыстарынан кейін ол 1000-ға дейін ұлғаймақ. Түркістан облысы бойынша бізде 8 кеден бекеті бар. 8 кеден бекеттің 4-еуі жаңағы жүк көлігімен өтетін, біреуі жолаушылар өтетін. Одан кейінгі темір жолмен өтетін бір кеден бекет бар. И қосымша әуежай кеден бекеті бар. Мейрамдар болады, не болады. Соған сәйкес 35 мың 40 мың адам өтеді бір күнде. Соған дейін жетеді. Соған дейін жетеді. Енді бұл артып жатыр ма жыл өткен сайын? Жыл өткен сайын артып жатыр.
былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есеге артты. Сондай-ақ сенаторлар қаржы министрлігінен кеден саласы жеке дара бөлініп шығу керек екенін айтты. Әрі соңғы 10 жылдан бері бекеттердегі қордаланған мәселелер өзге саланың көлеңкесінде қалып қойып жатқанын жеткізді. Мемлекеттің екі қызметті біріктіруі кеденнің негізгі функцияларын едәуір әлсіретті дейді олар. Алдағы уақытта халық қалаулары бұл мәселеге қатысты депутаттық сауал жолдамақ. Айдана Дүйсенбаева, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Түркістан облысында алғаш рет зиянкестермен күреске робототехниканы пайдалану жолы таныстырылды. Ауыл шаруашылығы министрлігі шегірткемен шайқасқа дрондарды қолдануды қарастырып жатыр. Өңірге жұмыс сапармен арнайы келген ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров облыс әкімі Дархан Сатыбалдымен бірге үйірлі шегірткеге қарсы күрес жұмыстарын жүргізіп жатқан мердігерлермен Келес және Сарыағаш ауданының тұрғындарымен кездесті. Фитосанитариялық шаралардың жүргізілуіне 100-ге техника жұмылдырылады. Биыл облыста зиянкестердің таралу аймағы былтырмен салыстырғанда бірнеше есе ұлғайып 270 мың гектардан асқан. Күрес жұмыстары жер үстінде бүріккіш техникалармен, әуеден ұшақпен және ұшқышсыз ұшу аппараттарымен өңделеді. Бүгінге дейін облыс бойынша 30 мың гектардан астам алқапта шегірткенің ұшақтары химиялық жолмен өңделген. Бізде республикалық таза Қазақстан акциясы әлде жалғасуда. Экологиялық шара аясында абаттандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды саябақта көпшілікпен бірге көшетекті. Жасыл аймақ апталығының соңғы күні Түркістанда ауқымды экологиялық іс-шара өтті. Осылайша тарихи шаһар кезекті рет жасыл желекпен толықты. Онда облыс әкімі тұрғындарды көшет егіп, экобелсенді болуға шақырды. Науқанға медицина, білім, төтенше жағдай өкілдері де қатысты. Бүгінгі жасыл аймақ акциясына біз барлығымыз Түркістан қаламыздың тазалығы үшін, Түркістан қаламыздың жасыл аймақты болып өркендей түсуіне өз үлесімізді қосудамыз. Түркістан қаласындағы бүгінгі таңда 5 мыңнан аса мұғалімдеріміз бен сонымен қатар 53 мыңға жуық оқушыларымыз болатын болса, осы әдемі көрікті қалада өзіміздің үлесімізді қосып, бүгін сенбілікке келіп отырған жағдайымыз бар. Жалпы сенбілік барысында саябақ аумағына 100-ден аса ағаш көшеті отырғызылды. Экоакцияға құрылыс тазалыққа жауапты мекеме басшылары да қатысты. Сондай қалалық мәслихат депутаттары да игі іске өз үлесін қосты. Қаламыздың әдемі болып, осы паркымыздың жасыл желекке айналуына өз үлесімізді қосуға келдік. Біздің Түркістан тұрғындарын, біздің қаламыздың тұрғындарын бәрін осындай сенбіліктерге шақырамын. Осылайша таза Қазақстан акциясы өте жоғары деңгейде жалғасып жатыр. Нәтижесінде 3 аптада шаһарда мыңдаған көшет отырғызылды. Одан өзге елді мекендер мен көшелер тазаланды. Акцияның келесі аптасы өнегелі ұрпақ деп аталады. Онда ардагер қарттардың ауласы тазаланады. Шынар Әділханқызы, Досжан Аяған, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24. Қазақстан, Украина және Чехия полициясы интернет алаяқтардың екі трансұлттық қылмыстық тобын жойды. Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізіп, интернет алаяқтыққа шетелдік азаматтардың қатысы бар екенін анықтады. Қаз күнемдер өздерін банктер мен құқық қорғау органдарының қызметкерлері ретінде таныстырып, қазақстандықтарға қоңырау шалып, олардың шоттарының деректерін алуға тырысқан. 9 адам ұсталып, 17 компьютер, 62 мобильді құрылғы тәркіленді. Ал Одесса қаласында 3 алаяқтың қал орталығы таратылды. Қаскөйлер жалған инвестициялық компанияларға қаржы салу сылтауымен интернет алаяқтық жасаған. Мұнда 23 адам ұсталды, 8 автокөлік, ноутбуктар мен смартфондар, 100-ден астам сим-карта, сондай-ақ 200 мың ақш долларынан астам сомаға цифрлық активтер тәркіленді. Қытайдың Гуанчжоу қаласында екпіні күшті торнадо болды. Табиғи апаттан 5 адам қаза тауып, 33 жан жарақат алды. Метеорологтардың айтуынша, торнадоның қарқыны қауіптіліктің 3-ші деңгейінде болған. Тұрғын үйлер мен кәсіпкерлік нысандар, көліктер қираған. Құйын болған аумақтан 2.8 шақырым жерде орналасқан Ляньтян кентіндегі метеостанция желдің екпіні секундына 20 метр болғанын тіркеді. Зардап шеккендер құйын аяқталғаннан соң кешке дейін құтқарылды. Олардың барлығы ауруханаға жеткізілген.
Торнадо Америка Құрама штаттарында айналып өтпеді. Американың Небраска және Айова штаттарында қатты жел болған. Омаха қаласында жүздеген үй қирап, 20 шақты адам жарақат алды. Шаһарда 480 мыңнан аса халық бар. Қалада болған торнадоның күші 3-ші деңгейлі, яғни дүлей дауыл ретінде бағаланып отыр. Салдарынан 10 мыңға жуық тұрғын электр жарығынсыз қалды. Айова штатындағы елді мекендердің үйлерде тұруға жарамсыз күйге түскен. Ауа райын болжаушылар алдағы уақытта да басқа штаттарда да торнадо болуы мүмкін екенін ескертіп отыр. Біз үйіміздің жертөлесіне жасырындық. Содан кейін баспалдақпен жоғары көтерілдік. Желдің күші соншалықты үйімізді ұшырып алып кетті. Парижде өтетін жазғы олимпиада алауы Грекиядан Францияға теңіз арқылы жіберілді. Мұхиттар эстафетасы аясында Белем кемесі Реюньон аралын бет алды. Ол Атлант, Үнді және Тынық мұхиттарымен Францияның 5 теңізін кесіп өтеді. 8 мамырда алау Марсельге жеткізіліп, эстафета басталады. Оған 10 мың ерікті қатысады. Сондай-ақ алауды 100-ге жуық полиция күзетеді. Түркістандағы оқушылар сарайы жас таланттарды іздейді. Мекемеде балалардың бойындағы қабілетін шыңдайтын үйірмелер көп. Қазір мұнда қанша бала дәріс алуда, қандай үйірмелер бар. Дәл қазір оқушылар сарайында жүрген әріптесім Нұрдәулет Сыздық айтып берсін. Нұрдәулет, сен эфирдесің. Рахмет, студия. Мұндағы балалардың үнінен байқап жатқан шығарсыздар. Мен қазір Түркістан қаласындағы оқушылар сарайындамын. Нысанның қала тұрғындары үшін және жас балалары үшін өте маңызды болып саналады. Себебі мұнда кішкентайлардың интеллектуалды ойлау жүйесі және өнері, шығармашылығы, дарыны дами түседі. Қазір енді мұнда оқушылардың саны 1200-ге жуықтаған. Олар жалпы өнер саласында, басқа да салаларда түрлі бағыттар бойынша білім алуда. Енді нысан тағы да оқушыларды қабылдай ма, бұл сұрақты білу үшін біз арнайы мұндағы мамандармен тілдесуді жөн деп шештік. Қазір мұнда Данышпан Education деген балалардың интеллектуалды ойлау жүйесін дамытуға арналған сабақ болып жатыр. Саламатсыз ба? Қазір менің жанымда Жанна ханым. Саламатсыз Жанна ханым. Оқушылар сарайы халық арасында үлкен кең сұранысқа ие. Енді мұнда оқушы балаларын берісі келетін ата-аналардың саны көп. Жаңа балаларды қабылдайсыздар ма? Қандай талаптар қойылады? Бізде жалпы оқушылар сарайында 12 ай бойы жұмыс жасаймыз. Жаз мезгілінде де жұмыс жасалынады. Жалпы 6-ға жуық бөлім бар бізде, 60-ға жуық үйірме бар. Ол үйірмелер яғни балалардың несіне қарай, жағдайына қарай 2 маусымда жұмыс жасайды, таңғы маусым, түскі маусымда. Аптасына 2 реттен қойылған балалардың өздеріне ыңғайлы үйірмелерге келіп қатысуына болады. Қазіргі таңда балалардың саны 1100-ге жуық бала осында білім алуда. Яғни әлеуметтік жағдайларда қарастырылған алтын алқа, күміс алқа, АСП, жартылай қамтылған отбасыларға үйірмелер тегін қарастырылады. Келіп оқушылар осы жерде білімдерін алсын. Енді қандай талап қоясыздар жаңадан келген балаларға мысалы? Немесе баласын беруге ұмтылған ата-аналарға қандай талап қоясыздар? Яғни балалардың өзінің қызығушылығына бағыттап ата-аналарға біз жаңада кей ата-аналар болады, өздерінің бұрын қатыса алмаған үйірмелеріне алып кеп қатыстыруға тырысады. Біз айтамыз, баланың қызығушылығы қаяққа бейім, сол жаққа қарай берсеңіздер. Ол бала өзі қызығушылығы болмаса, ол үйірмені ары қарай алып кете алмайды. Сол үшін өзінің таңдауына береміз оқушының. Енді кей отбасыларда жаңағы қажетті құрал жабдықтарды сатып алуға шамасы жетпей жатады. Бұндай кезде мысалы суретке қатысатын болса, қосалқы құралдар жабдықтар мәселесі қалай болады? Барлық құрал жабдықтың бәрі оқушылар тарапынан беріледі. Оқушылар сарайы өзі беріледі. Яғни акварель, гуаш, қалам, кисточка, өшіргіш, барлық нәрсе осы оқушылар сарайынан қамтамасыз етіліп отырады. Оқу ақысы тегін бе, ақылы ма? Әлеуметтік жағдайларға байланысты оқу үйірмелерінің барлығы тегін, яғни жаңа атап өткен, қалғандары платный түрде жүргізіледі. Ендеше құнды мәліметтеріңізге көп-көп рахмет. Студия айта кетсе, қазір мұнда 1100-ден аса оқушы бар дедік. Олар аптаның дүйсенбісінен сенбісіне шейін келіп оқи алады. Мұнда қабылдану үшін жас ерекшелігі 4 жас пен 16 жас аралығында болуы шарт. Рахмет студия, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Ендігі сөз кезегі сіздерде. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Әр шаңырақта Түркістан телеарнасы қосылып осын.